Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгін бізде 6 сәуір. Сабақтың тақырыбы ағаштың суретін саласың. Сабақтың жаңа сөздері: қоршаған орта, окружающая среда, қоршаған орта, ағаш, дерево, ағаш, бұлт, облако, туча, бұлт, тау, гора, гүл, цветок, ай, луна, күн, солнце, ту, флаг, сурет, рисунок, рисунок. Енді балалар, қазір сіздерге суреттер шығады. Бұл ненің суреті? Сұраққа жауап беріңдер. Ребята, давайте постараемся ответить на вопрос, какой это рисунок. Бұл гүлдің суреті. Это рисунок цветка. Бұл ненің суреті? Бұл таудың суреті. Это рисунок горы. Бұл ненің суреті? Мынау бұлттың суреті. Это рисунок облака. Балалар, бұл ненің суреті? Бұл айдың суреті. Это рисунок луны. Бұл ненің суреті? Бұл мынау күннің суреті. Ребята, обратите внимание, что к слову гүл, тау, бұлт, ай, күн добавились такие окончания, как дын, дын, тын, тын, нын, нын. Теперь задаемся вопросом, как же узнать, какие окончания нужно добавить? Обратите внимание на следующую таблицу. Дын либо дын добавляется, если слова заканчиваются на буквы И, Ю, Л, Р, У, қысқа и краткое, Ж, З. Тын-тын добавляется, если слова заканчиваются на глухие Б, В, Г, Д. Нын-нын, если слова заканчиваются на гласные, либо на М, Н, Н. К примеру, ай заканчивается на и краткую қысқа и, поэтому добавляем окончание дын. Айдын. Тау на У, таудын. Ту на У также заканчивается. Тудын. Гүл заканчивается на сонорный звук Л, поэтому гүлдін. Анель, анельдін. Ребята, так как ай, тау, ту – это твердые слова, к ним добавляются окончание дын. А гүл и анель – это мягкие слова, поэтому добавляется окончание дын. Глухие. К, С, П, Т, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ. Например, ағаш, тын, автобус, тын, күшік, тін. Ағаш, автобус, жуан сөз, твердые слова, поэтому добавляется окончание тын. Күшік, мягкое слово, поэтому добавляется окончание тын. Нын-нын добавляется, если в конце слова стоят гласные. Гласные жуан дауыстылар, твердые гласные, это А, О, У. То есть, если эти слова есть в слове, буквы, то слово считается твердым, жуан. Жіңішке дауыстылар, мягкие гласные, Е, И. Если эти гласные буквы есть в словах, значит слово мягкое. Ана, нын, күн, нын,
әкенің. Обратите внимание, что слово «кын» заканчивается на букву «н», поэтому к нему добавляется окончание «нің». Оқылым тапсырмасы және де жазылым. Суреттің орнына қажетті сөзді қойып жазыңыздар. Ребята, прочитайте предложение, вставив вместо картинки нужное слово, добавив нужное окончание, и запишите данное предложение. Мысалы, бірінші сөйлем, например, первое предложение. Анель күннің суретін салды. Оның суреті жақсы. Анель нарисовала солнце. Ее рисунок хороший. Обратите внимание, что слово «кын» заканчивается на согласную букву «н», поэтому добавляется окончание «нэн». Так как слово «кын» мягкое, соответственно, и окончание добавляется мягкое. Ребята, теперь следующие два предложения запишите в тетрадь самостоятельно. 80-ші бет, 80-я страница, диалогты оқы. Сәлем, Әлібек. Сәлем, Анель. Мынау ненің суреті? Бұл айдың суреті. Мынау ненің суреті? Бұл ағаштың суреті. Сәлем, Анель. Привет, Алибек, привет, Анель. Мынау ненің суреті? Это рисунок чего? Бұл айдың суреті. Это рисунок луны. Мынау ненің суреті? Это рисунок чего? Бұл ағаштың суреті. Это рисунок дерева. Төртінші тапсырма, 81-ші бет, 81-я страница. Суретке қарап, сұрақтарды толықтыр. Посмотрите на картинку и дополните вопросы. Алибек, сен не саласың? Что ты будешь рисовать? Анель, сен ненің суретін саласың? Рисунок чего ты будешь рисовать? Анна, сен не бояйсың? Что ты будешь раскрашивать? Келесі үш сұрақтарды өздерің құрастыруға тырысыңыздар. Жазылым тапсырмасы, письменное задание. Ставьте нужное окончание слова. Мен сурет сала. Обратите внимание, что здесь говорится обо мне. Мен. Соответственно, мен сурет саламын. Следующие три предложения запишите самостоятельно в тетрадь. Осымен сабақ аяқталды. Рахмет, сау болыңыздар.